27 күні Астана қаласында үлкен тұсаукесер той өткізетінімізді қуанышпен хабарлаймын. Естімей қалдым демеңіздер, мына мен белгілеген номерге хабарласып, нақты ақпарат ала аласыздар. Жақсылықта, тойда аман есен жүздескенше. Беклюк деген менің жан досым, Қарағандының мақтанышы, сол елде тұрады. Астанаға келіп, маған көмектесейін деп бүгін шопыр бала болып жүр. Жаным сол. Осындай достардан айналмайсың ба? Достықтың, нағыз достық осындайда білінеді. Саған бір көмек қажет кезде, көшу қону мәселесінде, жаның көмекті қажет еткен кезде, қуанышта, енді қайғы болмай ақ қойсын, бет аулақ, осындай сәттерде нағыз досың қасыңнан табылады деген балалық кездегі менің досым, жаным сол. Өзі өте пысық, іш киім, нәскилерге дейін үтіктеп, осылай реттейтін әйелдерді жиі кездестіремін да. Күшті екен. Да, и удобно. Екі ретке жететін осындай пауэрбанк алып жатырмын. Күшті, рахмет. Красиво. Қазір не істеп жатырмыз? Қазір матрастың несін, үстіндегі глубинная чистка істеп жатырмыз, астындағы несін. 30-40 сантиметр тереңдікті, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Мәссаған, мынандай кірдің үстінде жатқанбыз ба? Қараңыздар. Міндетті түрде жататын матрастарыңызды тазартып тұрыңыздар, достар. Жарқырап жүргені үшін және де